Бүгінгі мерекенің куәсі жетім балалар аз қамтылған отбасының тәрбиеленушілері мен оқу озаттары. Ақтөбелік балғындарды елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елордадан арнайы құттықтап толағай табыстар тіледі. Жаңа жыл ең алдымен балалар мен бүлдіршіндерге қуаныш сыйлайтын мереке. Мен сендерді, сендер арқылы барша Қазақстанның балаларды келе жатқан жаңа жылменен құттықтаймын. Біздің ұлы отанымыз жылдан жылға өркендей түсуде. Қазір дүние жүзі қазақ елін құрметтейді. Сендер осындай ерекше елде өсіп келе жатқан бақытты ұрпақсыңдар. Атаңа аналарыңды қуантыңдар. Зерелі де зерек, білімді де білікті болыңдар. Бұған елімізде барлық мүмкіндік бар. Жаңа жылды әр бала асыға күтеді, ал мерекені аяз ата мен сәнді шыршасыз елестету мүмкін емес. Алақай қуыршақ театрының әртістері балғындарды ертегілер әлеміне жетеледі. Осы шыршаға келгеніме өте қатты қуанып тұрмын. Және Нұрсұлтан Назарбаев Әбіш өзіне қатты рахметімді, алғысымды айтамын. Мен осы шыршаға көптен бері келгім келді. Және беске оқығым келіп, осы беске шықтым да осы мектепке келдім. Мен мамандырылған мектеп интернатынан дарынды балдар мектебінде келіп отырмын. Мен осы елка, осы жаңа жылға қатысқаным өте қуаныштымын. Жаңа жылдарыңызды құттықтаймыз. Осы облысыне әкімге рахмет айтам, бізге осындай жаңа жыл ұйымдастыруға рахмет айтам. Балдырғандардың қуанышын бөліскен облыс әкімі Архимед Мұхамбетов елбасының балаларға жіберген базарлығын салтанатты түрде табыстады. Биыл әр балаға бір планшеттен. Оқушылардың биылғы жетістігі жетерлік, түрлі олимпиадаларға қатысып топ жарды. Ұлттық бірыңғай тестілеуден де көрсеткіш жаман емес, дейді облыстық білім басқармасының басшысы Жанат Самұратова. Ал шырша тойына шақырту алу үшін жыл бойы озат оқушы болу шарт. Балаларының да өзінің бір ерекшелігі бар. Ол жақсы оқитын, жақсы жетістігі білімде, сосын білімнен оқудан тыс шараларда, спортта өзін жақсы көрсеткен балаларға осы бүгінгі шыршаға шақырылады. Жылан кейпінде келген Ирина Балашева президент шыршасына биыл алғаш рет қатысты. 12 жастағы жасөспірім алға балалар үйінде тәрбиеленіп жатыр. Арманы өскенде дәрігер болу. Медицина университетіне түсіп оқығысы келеді. Жылқы жылында озат атанған Иринаның қой жылынан да күтері көп. Осындай үлкен мейрам өте қуанышты көңілді өтіп жатыр. Барлығы жаңа келген жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Мен арман мектеп бітірген дейін мен хирург болғым келіп тұр. Президенттік шыршадан кейін 150 бала үшін мейрамханада дастархан жайылды. Балғындар тәттілерден дәм татып, тосын сыйлықтар алды. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік